Ассаламу алейкум, құрметті миллиондер, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен Құлынбет. Бүгін біз OKX крипто биржасына қысқа обзор жасайтын боламын. Осы видеоға лайк басамыз, подписка жасаймыз. OKX крипто биржасының мен қазіргі уақытта ресми серіктесімін. Соған орай, бүкіл тиімді ұсыныстарды сіздер описанияға өтіп, осы OKX крипто биржасын тауып, сілтемесін сол арқылы өтіп, регистрация жасап, сол жақтан сіздер тиімді бонустар алатын боласыздар. Ал біз бастаймыз. Ал достар, біз қазір OKX крипто биржасында отырмыз. Әрине, бұл крипто биржаға кіру үшін сіздер ең бірінші регистрация жасайсыздар, одан кейін верификация жасайсыздар. Бірақ ол этапты мен сіздерге көрсете алмаймын, біріншіден мен өзім өтіп қойған болатынмын. Екіншіден, қатты қиындығы жоқ достар. Сіздер просто сілтеме арқылы өтесіздер, почта логин пароль жазасыздар, OKX-ке кіресіздер, одан кейін барып уже өздеріңіздің удостоверение немесе паспорт арқылы верификация өтесіздер, там селфи, мелфи дегендерді. Ол жағынан сіздерге қиындық тудырмау керек. Егер әрине қиындық тудырып жатса, там бір түсінбей жатсаңыздар, бізде телеграм чат бар, сол жаққа жазсаңыздар болады. Енді қараңыздар, OKX крипто биржасына регистрация, верификация жасадық. Ең бірінші біз не істейміз? Ақша толтырамыз. Оны қалай толтырамыз? Бізде оң жақта мынаяқта актив деген бар. Осы жақтан сіздер пополнить деген кнопканы табасыздар. Пополнить басамыз. Міне бізге осы парақша ашылады. Осы жақтан, мынаяқтан выберите тип монеты. Үстінен басамыз. И мынаяқтан өзіңіз осы биржаны қандай монетаға толтырғыңыз келеді. Варианттар көп. Примерно USDT таңдаймыз. USDT. Астында бізде USDT доступное пополнение. Үстінен басамын. Мынаяқта бізде USDT 30-20, ERC 20. Одан кейін, так, мынаяқта қандай дұрыс көрінбей тұр маған. Астында бізде Polygon, Solana, Avalanche, одан кейін Arbitrum, Optimum. Осы сет арқылы сіздер USDT толтыра аласыздар. Сет таңдаймыз, мысалы, любой бір TRC-ті таңдаймын. Мен TRC-ті таңдадық, одан кейін астында продолжить-ті басамыз. Міне бізге осы параша ашылады. Үстінде бізде міне USDT 30-20 адресі, астында QR код, егер телефонмен аударатын болсаңыз, сразу сканмен жасады. Мынау адреске аудару үшін просто ананы скопировать басасыздар. Одан кейін өздеріңіздің аударатын биржаңыз немесе крипто кошелегіңізге кіріп, сол жаққа осы адресті қойып, осы адреске кез келген сумма аударсаңыз болады. Биржаға ақша толтыруды көрсеттім. Енді биржадан ақша қалай шығарамыз? Мынау жақтан біз активіге басамыз, вывести үстінен басамыз. Міне бізге осы парақша ашылады. Мына жақтан бағанағыдай тоже валюта таңдаймыз. Любой біреуін таңдай салайын. Эфириум таңдайын мысалы. Одан кейін мынаяқтан бізде ончейн тұра береді, себебі мынаяқта бізде внутренний без комиссии керек жоқ. Ончейн, оның астында мынаны басамыз. Эфириум ERC 20, одан кейін басқа анау желі түсініксіз. Эфириум Арбитрум, одан кейін эфириум ZKSUNS дейді, новый криптонелер шығып жатыр, то есть желілер шығып жатыр. Эфириум Оптимум, примерно осылар. Самый популярный ERC 20 басамыз. Одан кейін продолжить басамыз. Мынау жаққа біз адресті қоямыз. Мысалы дедік, мен жақтан MetaMask-ке ақша аударым келеді. OKX биржасына MetaMask-ке да. MetaMask-ты ашамын. Мына адресті скопировать етемін. Мынау жаққа қоямын. Ставить басып Ctrl-V. Астында имя, адреса не обязательно жазбай қойсаңыз болады. Количество жазасыз. Қанша эфир аударғыңыз келеді? 0.01 мысалы. Мына жақтан бізде комиссиясы. Итого бізге 0.01 түседі. Кішкене комиссия салынады. В принципе, болды, ары қарай продолжить басып, уже парольдеріңізді жазып, ақша аударатын боласыздар. Ақша толтыру, ақша шығару түсінікті деген ойдамын. Енді сіздер мысалы ақша салдыңыздар, қалай сауда жасаймыз? Мынақтан бізде торговать деген бар. Осы жақта базовая торговля, спотовая торговля деген бар. Үстінен басып кіреміз. Міне бізге осы парақша ашылады. Осы жақтан сіздер сол жақта на поиска өздеріңізге керекті сумманы жазасыздар, то есть сумма деппін ғой, криптовалютаны жазасыз. Бізде мысалы бағана USDT толтырдық делік, мынаққа USDT жаздым, и қандай криптовалюта мысалы алғыңыз келеді, любойын таңдайсыз. Одан кейін бізде мынау графика ашылады, астыға түсесіз. Мен Ethereum USDT таңдадым, так астыға түсемін. Мен мысалы Ethereum сатып алғым келеді. Тезірек сатып алу үшін мынаққа мен маркет басамын, немесе лимит бойынша сатып алу үшін мен мынаққа лимит басамын. Лимит деген сөз. Мысалы, эфириум осындай бағаға келген кезде автоматты түрде сатып алынатын болады. Біз мысалы маркет басамыз, одан кейін мынаяқта біз сумманы жазамыз итого деген жерге. Мысалы делік, мен мынаяқтан 100 USDT, менде баланста бар, 100 USDT жаздым, и просто астынан купить эфириум басамыз.
автоматты түрде біз эфириум сатып алынат, эфириум неаққа түседі. Эфириум сатқан кезде наоборот просто басасыз, неаққа эфириум көлемін жазасыз, 001 мысал эфириум, и продать басасыз. Бұл маркетпен жасалғандықтан бұл жақты тез-тез сатылып, тез-тез алынады. Егер лимитпен сатып алынат болсаңыздар, әрине бағасын қойып, байтықында осындай баға келгенде сатылады, количествосын жазып, ну, біраз несін қойып, сосын барып продайт көпейт басасыздар. Сатып алуды білдіңіздер, ақша шығару, ақша толтыруды білдіңіздер. Одан кейін жақта бір қызықты не бар, P2P бар, P2P торговля. Ішіне кіріп көрейік, бізде маған қазір қызық болып тұр. Қазақстандық теңге ішінде бар ма екен? Міне мына парақша ашылды. Жақтан бізде, как обычно, Binance секілді, міне, купить, продать. Бұл жағы түсінікті, да? Юзуты түсінікті, басқа таңдаса болады варианттарын. Одан кейін сумма тоже түсінікті. Кызыты, міне кызыты бар екен. Поискқа, егер жоқ болса, просто поискқаны ашып, жақтан поискқа кызыты жазсаңыз шығады кызыты деген. И одан кейін бізде способ оплаты деген жерде. Жақтан бізде банк, так. Олар Алтын банк, Адвенкэш, тағы да басқа дейді. И неяқтан қарайтын болсақ, неяқта бізде не Каспи банк бар екен, Каспи банк, Халық банк, Евразийский банк, тоже Каспи, Каспи, Евразийский тоже осындай. Ну, бұл жағынан қиындық жоқ деген ойдамыз, сіздер Бинанспен қолданып жүрсеңіздер, просто неяқтан көпейтті басып, осы адамға Каспимен, немесе басқа банкпен ақша аударасыздер. Сөйтіп, сіздің OKX балансыңызға ақша түседі. В принципе, достар, маңызды нелерін айтып өттім. Неяқтан бізде активы, пополнение вывести айттым. Перевод деген внутри перевод, бұл биржаның ішіндегі, мысалы, спотовый аккаунт там, пополнение аккаунт деген секілді ақша аудару түрі болып табылады. Ну, Binance-та өздеріңіз көрген шығарсыз, Binance-та перевод деген бар ары-бері. Сол сияқты міне основной счеттан торговый счетқа аударасыздар, немесе наоборот, сөйтіп аударып қойсаңыздар болады. В принципе, достар, OKX крипто биржасы бойынша қысқаша ақпарат бердім. Егер тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып отырыңыздар. Егер криптовалюта бойынша менторствоға бірге-бір онлайн форматта жазылғыңыз келсе, онда маған описанияда Instagram, Telegram, там тағы да басқа әлеуметтік желілерім бар, соған жазсаңыздар болады. Сіздерге толығырақ ақпарат беретін боламын. Сіздермен болғанымен Зия Құлымбет, келесі жүзкенше, сау сәлеметте болайық, барлығымызға чики-пау. I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you're